Жауып Сен неге қойдым. тамақ жасамайсың? Жасамайсың. Мыналар қашан қояды? Үй, олардан бір қояды қазір. Уақытты көрдің ба? 10:30. Между прочим, 10-нан кейін шулауға болмайды. Ей, жай әшейін ұрысып жатыр, кім ұрыспайды бұл өмірде? Өлтіреді ғой қыз әйелін. Ей, өлтірмейді деймін, бәрі нормально. Барып келші. Енді маған делать нечего. Тұрып, төсектен киініп, соларға барып жүрейін тоқылдап. Кешіріңіз, ұрыспаңдаршы, менің әйелім Ютуб көріп жатыр. Мен қорқам деп айта салсайшы. Е, қумашы, кім қорқып тұр вообще? Не айтып отырсың сен? Тогда тұр да барып кел. Өзің бар, бар, саған керек па? Бар. Еркек сен ба? Е, при чем тут еркек мына жерде? Кешіріңіздер, кішкене ақырын сөйлей аласыздар ма? Қатты шулап кеттіңіздер. Иә, әрине. Все, еркек сақылды бардым да айтып тастадым. Мен айтпасам, бармайтын едің да. То есть солай ғой, иә? Иә, сен өз бетіңмен ештеңе істей алмайсың ғой. Не айтқың келіп тұр сен маған Este сонда? samba tem misto de maracatu. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. Our kind of people had a bed for the night, and it was okay. Mama told us we were good kids, and Daddy told us never listen to the ones. Сөйлесіп жүрмей, сеніп жүрмей, ладно, заңғар, бізге серьезно сөйлесу керек. Давай сөйлесейік. Сен последнее время вообще маған ұнамай жүрсің. Неге? Қолың босамайды телефоннан, бір ай болды уже, постоянно это. Кіммен сөйлесіп жүрсің сен? Ешкіммен сөйлесіп жүрген жоқпын. Берші, мен көремін. Берші, дай сюда. Мама? Я, мама. Сонда сен осы уақытқа дейін мамамен сөйлесіп жүрсің ба, не? Туғаннан бері сөйлесеміз. Если өйстіп мамамен будешь продолжать общаться, скоро мама болмайтын сияқтымын ғой мен. Қумашы. Любви достойна только мать. Гелендваген 5,5. That's right, we do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't Жан, жүкті адамдар осы неше түрлі нәрсені жегісі келеді дейді ғой, сол рас па? Білмеймін, у кого как, менде ондай емес, бірақ, жан, орех жегім келіп тұр. Кә, болады. Жан, күшті, бірақ соленый огурцы жегім келіп тұр че-то. Жарайды, жарайды, қазір алып келемін. Жан, рахмет. Енді кокос, инжир, соленый крекер и шоколад жегім келіп отыр. Мә саған шоколад, мында инжир да бар, кокос та бар, соленый крекер да бар. И вообще, Альпенгольдтың сайтына кірсең, өзіңе ұнаған вкустардың барлығын жинай аласың. А то мен магазинға туда-сюда жүріп шаршап кеттім. Вау, күшті. Жан, енді парашютпен секіргім келіп тұр. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent. They eating, they dying of hunger. Mother, I me. Who is this fool? And yes, maybe just a touch of tourist. Сен қайда кеттің? Бүгін Отан қорғаушылар күні ғой. Соны бір служактармен кездесіп, бұрын қалай дух едік, сосын дед болғанымызды еске түсірмекшіміз. Соған жиналып жатырмыз. Ей, тоқта, қайдағы дух, қайдағы дед, қуасың ба? Сен ВТШ-да 40 күн болып шыққан жоқсың ба? И то арасында демалыс күні үйге келіп тұрдың. Жүр, лучше әкелеріңізге звондап қояйық, құттықтап. Солардың мейрамы. А чё, служактарың чё? Мен сонда бармаймын ба, не? Ладно, сен армияда 40 күн служить еттің ғой. Достарыңмен де 40 минут отырып кел. Только тез, засекаю, это приказ.